Бүгін көретіндеріңіз, әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері Қазақстанда тағы бас қосады. Діни көшбасшылар съезінің хатшылығы алдағы қазан айына жоспарланған. Еңбек нарығында сұранысқа ие мамандық. Қазақстандық жұмыс берушілер қай кәсіп иелерін көп іздейді? Толығырақ тілші материалында. Әлемдік бельканто жұлдыздармен бірге. Қазақстандық опера әншісі атақты Винченцо Беллинидің «Пуритандар» шығармасының аудио жазбасын әзірлеуге үлес қосты. Мемлекет басшысы жұмыс сапарымен солтүстік Қазақстан облысына барды. Бірінші кезекте президент егін жинау науқанының барысымен танысты. Өңірде биыл құрғақшылық болып, диқандар егін орағына ерте кіріскен. Қасым Жомарт Тоқаев жергілікті шаруашылықтардың егістік алқаптарының жағдайымен танысып, егін жинау жұмыстарына пайдаланылатын ауыл шаруашылығы техникасын көрді. Аграршылар дәнді дақыл алқаптарының жартысынан астамын жинап үлгерген. Орта есеппен гектарынан 11 центнерден өнім алынып отыр. Мемлекет тарапынан бөлінген субсидиялардың көмегі зор болды, дейді диқандар. Солтүстік Қазақстан облысы астықты өңірлердің бірі саналады. Шын мәнінде ауыл шаруашылығына озық техника керек. Үкімет тарапынан диқандарға осы озық техникамен жабдықталу керек, қамтамасыз ету керек. Мына жерде осындай техника болмаса, біздің ауыл шаруашылығы дамымайды. Бұл анық. Сондықтан бұл мәселе бойынша үкімет мен тапсырмам бойынша өзін саясатын жалғастырады. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың жолдауын іске асыру бойынша жалпыұлттық жоспар үкімет отырысында мақұлданды. 102 іс-шараны қамтитын құжатта халқымыздың әл-ауқатын арттыру үшін 5 бастаманы және 7 бағытты жүзеге асыру көзделген. Премьер-министр Асқар Маминнің атап өтуінше, үкімет пандемиядан кейінгі кезеңде экономиканың орнықты әрі сапалы өсуін қамтамасыз ету, денсаулық сақтау, білім беру, мәдениет салаларын жетілдіру, өңірлерді кешенді дамыту, еңбек нарығы тиімді экожүйесін құру бойынша белсенді іс-шаралар қабылдайды. Мемлекет басшысының азаматтардың әл-ауқатын арттыру жөніндегі бастамаларын іске асыру үкімет жұмысының маңызды бағыты болады. Жалақыны көтеру, жеке сектордың үлесін ұлғайту, салықтық жүктемені азайту арқылы нақты табысын өсуін қамтамасыз етуге ерекше назар аударылады. Осыны отырған мемлекет басшысының жолдауын іске асыру жөніндегі жалпыұлттық іс-шаралар жоспары алға қойылған міндеттерге толықтай сай. Барлық бірінші басшыларға жоспардың іс-шараларын сапалы әрі уақытылы орындалуын қамтамасыз ету бойынша дербес жауапкершілік жүктеледі. Халқымыздың әл-ауқатын арттыруға бағытталған мемлекет басшысының 5 бастамасын іске асыру мақсатында жүзеге асырылатын іс-шаралар қатарында 2025 жылғы 1 қаңтардан бастап ең төменгі жалақыны 60 000 теңгеге дейін көтеру, бизнесті жұмысшыларының еңбек ақысын көбейтуге ынталандыру, зейнетақы жинақтарын тұрғын үй сатып алу үшін отбасы банктегі есепшотына аударуға рұқсат беру және тағы да басқалары бар. Қазақстанда өткен тәулікте 3583 адамнан коронавирус анықталды. Науқастардың басым бөлігі Алматыда тіркелді. Шаһардың 957 тұрғынынан COVID-19 анықталған. Екінші орындағы Қарағанды облысында 398 науқастың диагнозы ПТР зерттеу арқылы қуатталды. Одан кейін Елордада 327 науқас тіркелді. Пандемия басталғалы коронавируспен ауырғандардың жалпы саны 820 мыңнан асты. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, 90 мыңнан аса қазақстандық коронавирус инфекциясынан емделуде. Оның ішінде 19 мыңнан аса пациент стационарда ем қабылдауда. Соңғы ақпаратқа сәйкес 5 711 392 қазақстандық инфекцияға қарсы вакцинаның қос компонентін алып үлгерген. Кубада 15 қарашадан бастап туристер үшін ПТР-тестілер міндетті болмайды. Бастысы сырттан келгендер вакцина салдырған болуы тиіс, деп хабарлайды Интерфакс. Бірақ құзырлы мекеме коронавирусқа қарсы қандай вакциналардың талап етілетінін ашып айтпаған. Саяхатшылар ковидке тексеру сынамасын өз қалауынша тапсыра алады. Ал індет анықталған жағдайда науқас бақылауға алынады. Бостандық аралының билігі күздің соңына қарай тұрғындардың 90%-тен астамына вакцина салуды жоспарлап отыр.
осы мақсат орындалған кезде шегара біртіндеп ашылмақ. Коронавируса қарсы вакцина салдырған шетелдік туристер 1 қазаннан бастап Таиланд астанасы Бангкок пен жақын маңдағы 4 провинцияға бара алады. Бұл туралы елдегі COVID-19-дың таралуын бақылау және онымен күрес орталығының ресми өкілі мәлімдеді. Еске сала кетейік, тамыз айының соңында Таиланд билігі ресейлік Спутник V препаратымен егілген шетелдік туристерге Пхукет пен Самуи аралдарына карантинсіз кіруге рұқсат берді. Сондай-ақ елге Pfizer, Moderna, Johnson & Johnson, Sinopharm белерін салдырған саяхатшыларға келуге рұқсат етілген. Айта кетейік, бүгінде Бангкокта халықтың шамамен 90% коронавирусқа қарсы препараттың кем дегенде бір дозасымен егілді. Биліктің болжамы бойынша жыл соңына дейін ел тұрғындарының 70% толық вакциналаудан өтеді. Чили билігі жасы 6-дан асқан балаларға Қытайдың Синовак компаниясы шығарған CoronaVac вакцинасын салады. Препаратты елдің денсаулық сақтау реттеушісі мақұлдады. Мұндай шешім Латын Америкасы елдерінде алғаш рет қабылданды. Жаңа шараны талқылаған жергілікті халық денсаулығы институтының мамандары 6 жастан асқан балаларға екпе салуды қолдап дауыс берді. Енді денсаулық сақтау министрлігі иммундау басталатын күні мен тәртібін айқындауы тиіс. Жалпы Чилиде қазірге дейін ересек тұрғындардың 75% вакцина салып үлгерген. Балаларымызды лайықты қорғай алсақ, үлкендерімізді қорғаған боламыз. Олардың отбасылары алаңсыз болады. Коронавирус басталғанда біз балаларға бұл ауру жұқпайды деп ойладық. Бірақ зерттеулер індеттің балалары арасында да тарала бастағанын көрсетті. Себебі олар вакцина салдырмаған. Қазақстанда әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшылары бас қосады. Бұл жөнінде еліміздің ақпарат және қоғамдық даму министрлігі дін істері комитетінің төрағасы Ержан Нүкежанов мәлім етті. Оның айтуынша, алдағы қазанның 6-сында елордада әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшылары съезінің 19-шы хатшылығы өтеді. Бұл шараны қазіргі жағдайды ескере отырып, аралас форматта өткізу жоспарланып отыр. Яғни кейбір қатысушылар оған онлайн қосылады. Бұл орайда айта кетерлігі, Қазақстанда ұлттық келісімді сақтау бойынша кешенді шаралар қолға алынған. Есесіне, бүгінгі таңда елімізде діни ахуал тұрақты. Түрлі конфессиялар, діни бірлестіктер және мемлекеттік органдар арасында түсіністік орнап, достық қарым-қатынас жалғасып келеді. Что касается прав человека в области религии. Адам құқықтары саласында айтатын болсам, өздеріңіз жақсы білесіздер. Жақында президенттің адам құқықтары саласын дамытуға қатысты жарлығы шықты. Біз діни ұйымдарды тіркеуге қатысты және жалпы діни іс-шараларға байланысты бірқатар өзгерістер енгізуді жоспарлап отырмыз. Регистрация религиозных объединений и проведение религиозных мероприятий в целом. Мұғалімдер еңбек нарығында жоғары сұранысқа ие. Тек тамыз айында қазақстандық мектептер 113 мыңнан астам педагогты іздестірген. Әсіресе Алматы, Жамбыл және Маңғыстау облыстарында. Осылайша шілде айымен салыстырғанда аталмыш саладағы бос жұмыс орындарының саны шамамен 40%-ке артты. Сұранысқа ие мамандар ішінде шет тілі, орыс тілі мен әдебиеті, сондай-ақ бастауыш сынып және математика пәндерінің оқытушылары. Бұл ретте жұмыс іздеушілер саны да артты. Мысалы, өткен айда мұғалімдердің 57,5 мың түйіндемесі жарияланды. Мамандар мұндай қарбаласты оқу кезеңінің басталуымен байланыстырады. Себебі бұл жылда орын алатын оқиға. Сондай-ақ елімізде жаңа білім ордаларының ашылуы және ұстаздар жалақысының бірнеше есе өсуінің де әсері бар. Со стороны соискателей конкуренция, она однозначно она выросла. На это повлияло, конечно, үміткерлер арасында әрине бәсекелестіктің артуы байқалады. Бұған мұғалімдердің жалақысының өсуі әсер етті. Егер жоғарғы оқу орындарындағы педагогикалық мамандықтар бойынша жарияланған байқауға қарсаңыздар, қазіргі уақытта талапкерлердің саны бір грантқа бірнеше есе өскен байқауға болады. Тоже можно заметить, что на один грант там количество абитуриентов она в разы возросло в настоящее время. Айта кетейік, мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдауында үкіметке 2025 жылға дейін 1000 жаңа мектеп ашуды тапсырды. Сондай-ақ ұстаздардың біліктілігін арттыру және ғалымдардың жалақысын өсіру керектігін де айтты. Бұл қадамдар бос жұмыс орын санының өсуіне және жас қазақстандықтар тарапынан ұстаз мамандығына деген қызығушылығын арттыруға өз септігін тигізеді деп күтілуде.
Мәскеуде үш бірдей қазақ ақыны Абай Құнанбайұлы, Жамбыл Жабаев пен Мұқағали Мақатаевтың шығармашылығына арналған көрме ашылды. Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығына орайластырылған экспозицияда ресейлік және қазақстандық кітапханалар қорынан құнды және эксклюзивті басылымдар ұсынылған. Арасында Абай туындыларының алғашқы басылымының түпнұсқасы бар. Ол 1909 жылы Санкт-Петербургте араб әліпбиімен қазақ тілінде басып шығарылған. Көрме Қазақстандық ұлттық академиялық кітапханасының естелік пен бейбітшілік жолдары атты халықаралық жобасының аясында өтіп жатыр. Жобаның мақсаты аса маңызды. Кітапхана қорлары туралы мәлімет жинап, дереккор құру. В Ленинке находится около 47 миллионов документов и очень важную часть занимает... Ленинкада 47 миллионға жуық құжат бар. Олардың басым бөлігін қазақ тіліндегі және қазақстандық басылымдар құрап отыр. Арасында шынымен де өте құнды сирек кездесетіндері жетерлік. Осылайша қазақстандық әріптестерімен бірігіп қорымыздағы кітаптарды көпшілік назарына ұсыну туралы шешім қабылдадық. Сделать так, чтобы они получили всплеск внимания от аудитории. Сапарымыздың жалғасы енді осыдан кейін біз Ржев қаласына баруды жоспарлап отырмыз. Бұл Ржев майданында қаза болған қазақтың жауынгерлері бар. Соның ішінде мінекей ол жерде кітапханашылармен кездесу өткізбек ойымыз бар. Содан кейін бұл кітапхананың жоспарлап отқан жұмысы Омбы қаласына бар. Енді Омбы қаласында біздің өзіміздің қаншама бауырларымыз тұрады Омбының жерінде. Міне осы жаңа Омбының кітапханасы мен біздің Қазақстанның кітапханалары арасында байланысты. Көне сарайшық құпиялары. Алтын Орда дәуіріндегі археологиялық ескерткіш аумағында жүргізіліп жатқан қазба жұмыстары кезінде ғалымдар 13-14 ғасырларға тиесілі күміс тиындар тапты. Табылған жәдігерлер сарайшықтың өзінде ақша соғатын сарай болғанын дәлелдейді. Күміс тиындардың бетіне сол замандағы билеушілердің аттары жазылған дейді ғалымдар. Бұл жерде енді қазіргі кезде 6 бөлме, Алтын Ордалық кезеңнің бөлмесін анықтадық. Одан басқа мына осы Алтын Ордалық Жәнібек өзбек хандарының тиындарынан сақталған барлығы 36 дана күміс тиындар көмбесі табылды. Бұл енді осы соңғы кездегі ең ірі тиындар көмбесі болып табылады. Сонымен қатар көне сарайшық қорымынан табылған қыш құмыралардағы бедерлі ою осы арада қолөнер мектебінің болғанын айғақтаса, әтір құятын құты мен қола айна сарайшықтың алыс Еуропамен сауда байланысы болғанының белгісі. Сондай-ақ былтыр дәл осы жерден хан моласының орны табылған еді. Бұл жерде осы өңірде билік құрған Алтын Орданың 7 ханы мен қазақ хандары және Ноғай билеушілері жерленгені анықталып отыр. Ғалымдардың пікірінше, қорымдардың бірі Қасым ханға тиесілі. Бір сөзбен айтқанда осы жер үлкен пантеонның орны деген қорытындыға келіп отырмыз. Биыл сарайшықта Қасым ханның сарайшықта жерленгеніне 500 жыл болады. Осы 500 жылды біз үлкен конференциямен, ғылыми конференциямен, ғылыми ортамен атап өтпекшіміз. Осы кезде үлкен археологтарымыз шақырамыз. Бұйырса белгілі бір ғылыми зерттеу қорытындысын жасаймыз деген ойдамыз. Ғалымдардың айтуынша табылған жәдігерлер Ұлы Жібек жолында үлкен мәдениеттің болғанын айғақтайды. Қазақстанның вокалдық классикалық өнері тарихындағы бірегей оқиға. Республиканың еңбек сіңірген қайраткері, Астана опера театрының опера труппасының директоры Азамат Жылтыргөзов әлемдік деңгейдегі жобаға қатысып, Винченцо Беллинидің «Пуритандар» шығармасының аудио жазбасын әзірлеуге үлес қосты. Атақты туындыны қазақстандық өнерпазбен бірге тенор Лоуренс Браунли және сопрано Сара Кобурн сынды бельканто жұлдыздары орындады. Шетелдік сарапшылардың айтуы бойынша іріктелген құрамнан ең мықты ұжым қалыптасты. CD-диск жазу идеясы Нью-Йорк операсының музыкалық директоры Константин Арбулянның бастамасы. В записи оперы Винченцо Беллини «Пуритани» я исполнил партию Рикардо. Винченцо Беллинидің «Пуритани» аудиожазбасында мен Рикардо партиясын орындадым. Менімен бірге америкалық және еуропалық әншілер де қатысты. Осы жобаға қатысу арқылы мен жаңа тәжірибе жинадым. Шетелдік әріптестермен таныстым. Осы тектес халықаралық жобаға Қазақстан алғаш рет қатысып отыр. Впервые участвовал на проекте такого формата.